бисмилля рахман рахим ассаламу алейкум аға ассалаумағалейкум құрметті осы деген енді аяқ астынан келіп қалдық сізге өйткені деген күнде беруге уақыт жоқ сондықтан бір уақыт алып бүгін демалыс болғасын келіп біраз сұрақтар туып жатыр сондықтан сізге келіп отырмық аға рахмет армысыздар ағайындар сіздермен енді қайттан бір қауышы сұхбаттасқанға біздерде өте қуаныштымыз енді көп сұрақтар туып ватыр аға әсіресе жаңағы не туралы шипа туралы айта кетейін маңғыстаудан бір сообщениемін келіп ватыр сұрақ соны сізге қазір оқып берсем саламатсыз ба аға ақтөбеге қашан келеді аға туда суда дейді негізгі сұрақ ақтөбеге қашан барасыз аға құдай қаласа осы енді оның бәрі сәтін салған күніне байланысты тамыз айында болып қала тамыз айында болып қалар мүмкін негізгі сұрақ мынау міне так жол так ағаға сұрақ дейді өтебай өтеу бойдақ туралы емшілік қасиеттерін айтып берсе халыққа шөппен адамның жанын жынын шығаратын шығараы дейді шығарған дейді сол рас сізге ағаға үлкен маңғыстаудан үлкен сәлем дейді а, алғысымыз шексіз дейді сіздерге алла риза болсын деп сәлем айтады рахмет енді бірінші қазір мынау мен мына немен былай ниет хабар түрінде ау, не жазба дейді ғой сонымен де хабар таратып тарат жазып жатырсыз иә yeah, жазып жатырмыз айтылып жатыр бұл енді көп ма, ата жол деген бір ө, айналып келгенде үлкен бір ө, мұхит сияқты ғой мұхит сияқты оның кете береді қаншама жылдарға жазылған жалпы дінді дін туралы біздің ұғымымыз өте тарылып кеткен да құранда шәкәрім атамыз айтқан дін тазасын діннің ішін ізде ол қандай болу керек дін дегеннің өзі біздің адамның барлық осы өмірімізді бүкіл төменіне жоғарғы барлық неміз қанта керек мысалы қоғам ба қоғамда осы қазақ қоғамының қандай нәрсеге ол тіршілік етуіне байланысты мейлі ес, ел басқар, мейлі бір қай салада болсын мейлі осы ауру шипа болсын соның бәрін дін қамту керек дін деген сол соның ең сондықтан болғанн діннің ішінде жаман болу керек жаманы да болу керек Онда ортасы да болсы орташасы да болу керек оның ішінде әулиет дарындылары да болу керек сол сол әулиелердің түр түрі болу керек мына олардың ішінде емшілері де осылардың бәрі дінмен басқарылу керек та сол дінге қарау керек сондықтан қазір енді қараңыз мына масхабты айтады біз дін дейді масхаб егер не қылатын болса ол дін болатын болса ол осы мына осы сұрақтарға халықтың бәріне жауап беру керек та міне емшілігі болсын мейлі басқасы болсын үлгісі болу керек соның дін болғаннан кейін үлгісі бол бұрын қазақта дін деген ата дәстүр дейді барлық үлгі бар тіптен мынау себебі неге ол ғылыммен байланысты дін егерде ғылымды ашпайтын болса егерде сол ғылыммен бірге керемет хикмет жүрмейтін болса онда дін емес сол сияқты нақышпанди де айтады біз дінміз дейді олардың бәрі дін топтары өйткені неге ғылым болғаннан кейін тіптен біздің мал бағуның өзі ғылыммен байланысты да бұны қалай түсіндіріп кеткенді осының бәрі ә, абай атамыздың бірінші сөзі бар абай атамыз дейді мен дейді осы қазір жасым келді осыншама жақсылық жаманды көрдім енді мен ел баған бағайын десем дейді сол елді қалай бағуды білмеймін дейді ел бағу деген ел басқару ғой енді елді бағу соны бағуды соны қаны қайда жұмсауын мен білмеймін дейді ол қолымнан келмейді дейді енді мал бағайын ба десем дейді ол малды не үшін бағадым оны да білмеймін дейді мал бағу деген не ол енді а қой бағуды ол адам қуатын бағу мінекей қазір жаңағы айтып отрқан өтебейда -өте атамызда сол мал баға білген кісілер мінекей бұлар енді дейді мал бағу үлкен бір н адам қуатын мына бақсылық қасиеттер осы мал бағым енді дейді мен енді ыы жаңағы ғылым бағайын десем дейді ол ғыл ғылымды бағатын ол ғыл кім үшін не үшін бағатын оны да білмеймін дейді өрдңізба ғылым дегеннің өзі қазір біз ойлаймыз мына ғылым деген міне білімін өнермен шығады деп жоқ ғылым деген ол жаратылыстың барлық сыры хикметі алла тағаламенен ол байланыс қой мына құран деген өзі ғылым яғни құранды бағу кезіндегі қожаларың осы ғылым ғылым бағу дейді негізі ғылым таза ақыл таза ақыл ғылым дегенде ғылым бар жерде бізде адамда бүкіл бар нәрсенің түсінігі болады да ұғым болады сонымен бірге керемет жүреді егер де ғылымдыалын болса ол кез келген қуатқа әсер беретін кез келген бұна жаратылысқа соған өзі алла тағала дұғасы болсын баса әрекет ететін қабілетке жетеді бұны ғылым дейміз енді енді дейді сопылық қылып дін бағайын десең дейді ол да қолынан келмейді дейді міне көрдіңіз ба қазір енді бұрын сопылар баққан дін, дінді ал енді қазір бізде дінді кез келген қызметкер бағатын болды кез келген бізге өзіміз қолдан қойып алатын болдық та кәдімгі кісі кісіні сайлаймыз сол арқылы дін бағатын болдым ол да қолымнан келмейді деген енді не кее бала бағайын десем дейді бала не үшін оны кім қылып баған оны да білмеймін деген менде дей қолымнан келетін мына сөз бағуға дейді енді осыны шынымен ақылменен ойлайтын болсақ ақылмен соның түбіне ішіне зерттеп үңілетін болсақ бірінші адам баласы адам бұл өмірге келгеннен кейін барлық жаратылыс өз сөзден басталады сондықтан біз жаратылыс сөздің басы біз сөз бағуды үйренуіміз керек яғни ана тілін құрметтеуіміз керек біз қалай сөйлеуді меңгеруіміз керек егерде біз сөзін бір бірімізге ұғыну түсінуді сөйлесуді соның қағидасын меңгере алмайтын болсақ біз енді онда бала да баға алмаймыз көрдің ба сөзді баққанда біз сөз бағу арқылы ата бабаның ақылдарын осы ата бабамыз қалдырған бүкіл тәлім тәрбиесін түсіну арқылы біз енді бала баға аламыз бала бағу деген не біздің ұрпақ болашағымыз осы біздің өміріміз қоғамымыз осы біздің жалғасымыз иә жалғасымыз жасап жатқан біздің осы салып жатқан қаламыз істеп жатқан тұрісі кім үшін осының бәрі болашақ балдар үшін ғой енді сол балдарымыз ол тәрбие ол бізден ұқсат өндірілмейтін боса, оны әрі қарай ә, ұқсатып өндіре алмайтын болса оны жетілдіре алмайтын болса онда, онда біздің онда біздің істеген ісіміздің бәрі мына алған жеріміздің бәрі кез келгеннің қолында кетеді ол жоғалады деген сөз яғни қалайбағады иә текті сол қалай бағуды ол қалай қыл сол үшін соны сөз бағудан бастау керек енді бала қазір осы бала баға алмаған себебі біз кішкентай қазақтың баласы мынау ә, бір аз ғана ұлтпыз мына ә, ә, салафизм деп не бірін бірін атып жатыр бірін бірі неғыжатыр осылардың бәрі неге осы тәрбиеден яғни біз бала бағуды ұмытып кеткенбіз көрдіңіз ба бала бала бағуды ұмытқан себебі біз сөз бағуды жоғалтып алғанбыз егер сол енді біз бала бағуды үйренетін болсақ сол so, бала бағудың осы тәрбиесін біз ата дәстүрін дұрыстайтын болады содан кейін ғана біз сопылық қылып дін бағаламыз мінекей қазір енді ия үйленген үйленіп өзі баланың тәрбиесін білмейді ия болмаса бір ешқандай жетістікке жете алмаған жастарды алады да қазір біз дін дым, бақтырып қойдық өзінің ұрпақ өсіріп соған жеткіп ол қартайып үлкендікке жаса келгендердің бәрі қазір имам болып алды ғалым болып алды қарашы өзі осыы кешісіз бір екі сөз қосайын дедім негізі қырыққа толмай адам ақыл толмай ақыл толмай дін туралы насихаттау иә енді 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 қараңыз енді осы иә ғылым ғылымды бол содан кейін барып біз сопылық арқылы ғана ғылымды бағады екенбіз көрдің ба ғылым бағуде ғылымды содан кейін табамыз сопылық арқылы біздің ата бабамызды дәстүрі ғой енді осы сол ғылым арқылы ғана біз енді мал бағуды үйренеміз мал бағу деген не осы мал бағудың біздің ана қуаттарымызды бағу мінекей ұлы жезге қолына қауы малға қой дейді ғой ол мал бағу қай жақтан басталған алын қуат бағу білім бүкіл ненің бәрі осы медицинаның бәрі қай жақтан тарап отыр осы мына еврейлерден тарап отыр қазір отырсың мал бағу кезінде мұса пайғамбарымыздан мұса пайғамбар түбі қазақ тегі соны сонда енді жаңа өте тегі қазақ мұса өйткені мұсаның еділ есіл деген баласы қазір екі өзеніміз болып тұр мен кезінде соны аяннан көрсін еділ мен атила деген мұса пайғамбардың баласы ғой енді ата біз атиланып балдарын өзіміздің біз қазақ деп айтамыз да сонда әкесін қалай қазақтықтан шығарып тастаймыз ел есілдің қазір жағасында отырған жоқпыз ба Құлтған. мен мен білмесе білмесе ол болашақ сол білетін тарих бар шежіре бар енді әрі қарай осыны мал бағуды да, осы осындай қасиет жетілген жағдайда қана, біздің сонда ел бағатын басшыларымыз дұрыс болады екен яғни біз сол рухани түрде біздің рухани басшыларымыздың қандай екенін бұрын кезінде осы әулие арқылы мына абылайхан атамыздың өзі әулие ақылдасып отырған әулиехан пірі болған мінекей көрдіңіз ол мал баққан шопандар дейді ғой шопандар арқылы қазір шопан дегенді біз қойып алықн зеңгі баба ойшыл қарата осылардың бәрі айналып келгенде сол шопандар ғой осы сондай дәрежеге жеткен яғни ана қуаттардың бәрін мінген олар ғылымды меңгеру арқылы сонда бүкіл мына қуаттарды басқару қабілетіне жеткен солондай енді өтебайда атамызды мен көп біраз енді оқыдым бірақ түпкілікті зерттеуге оның Мен есімдет мысалы өтебайда шипагерлік баян жазған біраз нәрсесі үзіліп кеткен бірақ енді қарап отырсаң сандармененжа осы мың осы кешегі мынау біздің совет үкіметінің алдында өмір сүрген сол сол замандарға келгененді кезінде мына жәңгір ханның кезінде жиренше шешен бекен ба жирен шешен болу керек келіп сол таныстырған сол жерде тұрып со сода сұраған екен жәңгір хан мені осындай осындай бұл осындай бір шипагер өте бір сондай қасиетті кісі дегенде сонда тұрып сұрақ қойған қандай сенің енді маған айтатын сауын бар сонда бірінші айтқаны мынандай болған екен мынау дейді қазіргі қазіргі дейді мынау неғыладын мынау қазақта бұрынғы біздің салтымызды немізді ұмытып қалдық кез келген мынао уақытта иә со жеті атадан мына ұры сұрасубай үйлене салатын болды несіне қарап деп сондықтан осыны осыны қайтатан жолға қойсаңыз деп мына жеті атаменен міндетттүрде жәңгір ханға иә yeah, жәңгір ханға сосын екінші депті қазір мына біздің мына ұл балдарымыз қыздардың дейді рұқсатсыз бетінен сүяды некеге тұрмай деп сонан барып мына ә, пышық деген ауру ла пайда болады сол мына ыдыс арқылы неге жұғады соған тыйым салсаңыз деп екі шартын қояған екен енді yani, көрдіңіз ба мына ерінді ған? ерін ерін сақтау некелеспей мына әйелдің бетінен сүю мысалы қолынан ұстау білегінен ұстау деген ол кездере қатаң тыйым салынған енді қазір қолынан бірдеңе ұстап тұрып тек төсекке жата салатын көшеде тұрып сүйісіп тұру осылардың бәрі мына кезінде осы ауру тарататын мінекей болған енді қараңыз ол кездегі аурудың тазалық болған иә тазалық ол кезде биіктік болған иә yeah, ол кездегі аурудың жағдайыменен бұл кездегі аурудың жағдайы мүлде келмейді да ол кездерде кейбір кейбір аурулар бар қазіргі медицина біздің мына ешқандай қиындықсыз емдей салады да дәрі де көп бәрі де көп мына өтебайда атамыздың енді қазіргі біздің қиналып осы емдей алмай жүрген ауруларымызды сол замандардың өзінде емдей білген міне айырмашылық қайда тұр бірақ енді қазір ата жолының мақсатыа біз осы емшілік туралы көп аурулардың тәжірибесін өткіздік да, шөппен саында шөппеннайт иә шөппен осы ол кездегі адамның құрылысы да бөлек тамақтану тәртібі де бөлек ол кездегі жын шығару дегеннің бәрі осы мынаа аурудың егесі ғой жын, енді жынмен байланыстырас па рас па деп сұрақ тұр енді рас болс мен е ол жерде өмір сүрген жоқпын ғой жазғанына қарағанда сондай сондай ауруларды емдеген көтерілген ауруларды сол емес пе енді ол жын түр түрі көп енді ол жын шығару деген қазіргі жын мен өз, ол замандағы жынның екеуінің айырмашылығы бар да оған мынандай айтуға болады да баяғыда сондай бір байдың қызы ауырған екен бір көтеріліп ауырған екен сөйтіп алыста бір әулиеге жіберіпті келіп мына бізді емдеп берсің деп жас қыз ғой сол кезде аяғындағы несін неге еді екен ағаштан киімге дейін шешіп беріпті менің атымды айтып мынаумен ұрсаң жын өзі шығып кетеді дегін сонымен сол барған хабаршы адам алып келіпті жаңағы сынымен ана аяқ киіммен аяны арқасынан ұрған екен бірден қызы жазылып кетті сонымен қызы жазылып кетіп ұмытып кетеді кейіннен барып қызы өседі күйеуге тиеді сондай қайтатан ауырады ғой сол кезде барып есіне түседі а ол ған, бұрынғы не бар ғой жаңағы емшінің жаңағы берген аяқ киімі бар әкел сонымен не қыламыз тазартамыз деп соны аяқ киімді сол тауып алып қон, тастай салған екен келіп тағы ұрса сонда іштегі шінуже айтады ол өліп қалған енді мен шықпаймын деп айтады дейді да ол өліп қалған деп бұның не еді бұның артында үлкен бір нәрсе тұр да қазір жындар Қын, Қын, бұрынғы жындардың жындардыменен қазіргі жындар білімді жын деген біз адамбыз ғой қара бұрынғы бұрынғы білімсіз адам надан еді иә енені жындылық деген сөз мына адамдықты жанды меңгермеген адам біз біз мына жынға айналамыз түбінде өлгеннен өлген кейін қазір осы жалаңбас жүрген осы қалай болса ұста жүргендер солардың бәрі бір періштеге айналады дейсің ба өлгеннен кейін біздің бәрі рухымыз жынға біз ені yeah. жын да й періште де өзімізде. иә соны бізден шығады шайтандық дегеннің өзі сол да жетілмей қалған жан ғой ал жын деген тазармаған кәдімгі жындық қуат өзі екі қуаттан тұрады ғой жандық қуат болады жындық қуат болады ортасында барып ақыл тұрады мінекей осындай бәрі айтқан адамның өні ғой енді қазіргі біздің бүгінгі замандағы біздің бүгінгі замандар қазір қайтыс болған ертең бір он он бес жиырма жылдан кейін емді, оның несі не емдеу тәсілі мүлде бөлек болады сондықтан бұл не қазір біз медициянның өзі тығырыққа тірелді былайынша мынау ә, білімменен медицинаның өзі тығырыққа ал енді біздің мына емдеу тәсілі осы ата жолына келгендегі емді біз көп тазартқанменен сол кезде мына жылдарменен қазіргі мүлде бөлек та жылда өзгеріп отырады қарап отырсам қағида дамиды қарсылық пайда болады адамдар өліп жатыр соны біліп жатыр ертең біз осы құпияны біл... жындар деген болашақты білмейді ғой иә білмейді ғой болшақ болашақты құпиян білгенде былай болашақ дегенді бізне мына жұлдызбен байланысты болашақты адамға сосы мына адамзатқа білуге біз ғой енді жынды деген біз өзіміз yeah. бізге тыйым салынған біз құдайдың ең қалауына жетеміз біз соны сол құпияны шашпайтындай бізден ұрламайтындай болған кезде ғана алла тағала бізді көрсете бастайды әулиелік деген сол ал қалған уақыттарда біз сол екі ортадағы құпиялармен мына жын деген қазіргі бір мысалы не неқылатын болсаң сен билет алып москваға ұшатын олсаң сені жынды қады сол жақтан күтіп тұрады да күн р сенен бұрын барып тұрады олардың өзінің қозғалыс несі бар яғни біз серігіміз көлеңкеміз ғой аға сонда өтеу бойдақ жаңағы рас па дейді жын шығаратын рас болып тұрғой енді ол сол кезде дұрыс енді оның әртүрлі тәсілдер болған ғой енді жын шығару деген ол кездерде ол кездер қазіргі жындай емес оның мінез де бөлек ерекшеліктер де бар сондықтан қазірг бұл кезде сосын біздерде қазақ халқы басқа ғым, басқа шетелдермен қатынас болмады ғой ал қазіргі қазіргі жағдайда бізде ә, тамақ нәсіл ә, бұзлды иә нәсіл қазір бізде мысалы қытаймен де шетелмен де нәсіл деген не сөз нәсіл деген жалпы айтқанда жан мен жынның қосындысы ғой соны нәсіл дейді әрбір ұлттың өзінің нәсілі болады әрбір ұлттың өзінің нәсілі болады сосын енді жалпы нәсіл бұзылса ұлт ұ ұлт бұзылады енді құлды. ұлт болады негізі Қақсы ол былай нәсіл болғанда былай нәсіл ол төменгі қуат бір ол алмасып тұратын бір біріне кәдімгі біздің мына не сияқты ғой мынау қосымша біз ғана қуат алып тұрамыз әржер мысалы нәсіл қалай не болады қазақтың өзінде қазақ ұлтының өзінде нәсілдікке бөлінеді да мінез ерекшелігіне қарай біреу қасиетпен байланысты нәсіл деген біреу мысалы атбегі болды аттың несін жақсы біледі оны біл атты баптауды білет. енді соның бар қасиеті алды да ол нәсіл болып қалады сол нәсілде енді қазақтың өзінде мысалы өзін. ұлттық ұлттық нәсіл болып қалады да бірақ ана ұлттық сипатта тұрады да енді басқа қазіргі мына орыстың нәсілдері бар лермонтов толстой бар мына физик мына ғылым мы. Қүн... олардың бәрі сол өзінің мына мамандығына алған қасиетіне мирас ол нәсілдік нәсілдікбе бірақ ол орыс ұлтыжақсыаға yeah. енді деген біздіңге орыс европейский нәсілдер қосылып ғой yeah. негізі қазақтың адамы алпыстан кейін шорты киген адам ол деген неге ол шорты киіп өйткені онда ұят жоқ ә қандай екенін білмейді қытық жоқ ке ондай адамда нәсіл бұзылған рас па сол рас өйткені былай ғой енді алпыстан кейін жастар түсінугер болады бірақ алпыстан кейін қазақтың жаңағы ақсақалы шортемен жүгіріп жүрген вообще ыңғайсыз бұның бәрі бұның бәрі неде мына жан өнбей қалған мына алтау арыз болса ауызда кетеді дейді ғой алты жан өнбей қалған алты жан өнбей қалғаннан кейін жаннан хабар болмағаннан кейін біз мына неге айналамыз да жан қа, жан өспегеннен кейін жанға құпия білім жазылмағаннан кейін біз ғылым алмағаннан кейін бізде мына ар ұят деген тұрақ ұғым жоғалып кетеді біз жынды боламыз сол жынды ғой қазір мысалы сол қазір қартты көрсеетті дейді бірақ жындылық жынды қой жынды жынды, жынды деп мынандай жағдай болды біз бала кезімізде бала кезімізде ауылда бір шағын ауылда тұрдық қой халықтың бәрі мынандай мысалы, мысалы жалаңаш жүру деген жоқ киімнің өзі біз мынандай нені көрген жоқпыз сонан біреудің қызы ауырып ауыру жындыханаға түсті жындыханаға түсті сол кезде шашын қиып ә, ә, сөйтсе жындыхананың шашын қияды қыз баланың шашын бұтында трюко бар енді тсіні біз баламыз сол ананы көріп қызық көріп жынды жынды деп мазақтайтынбыз да біз иә шашын қиып тастаған құрында кәдімгі трюко киіп жібеді да кәдімгі еркек сияқты бізүшін сол бұл қызық бұл шында бұл жынды қандай десе соны жынды деген андай болады дейтін тұғынбыз енді қарасаң қазір сол кекінің бұл жынды емес адам жоқ қой қыздарымыз бәрі бәрі жынды бәрі ғой енді ол кездегі ұғым сондай тұғын жынды яғни ақыл есі кеміс деген өйткені ол жынды деп себетін оның ақыл есі кеміс мысалы ол ана шашын қиып жалаңбаш жүрген ұят демейді сосын бұтында трико етегіне ұят деп ойламайды да сосын біз оны жынды деп қабылдадық қыздар былай тұрсын алпыстан кейін жаңағы шортемен жүгіріп жүрген осының бәрі ә? міне осының бәрі жын, осы жындылық қазір қазақ халқы қазір міне біз енді осыныңмін мына өзіміздің өзімізді танымағаннан кейін қазір ыыы ә, осының бәрі танымауға не себеп болып жатыр танымауға осы масхаб деген жын деген не екенін білмейді олардың бәрі өздерінше бәрі әулеміз дейді біз болды тақуамыз намаз оқысақ болды дейді намаз оқысақ Біра... болды дейді ол бірақ сөйлесіп көремін бірақ мынандай тақырыппен мен деген жаңағы ә, молдалармен сөйлесе алмадым өйткені ондай сұраққа жоқ жауап айта алмайды ол енді енді мен осы мына садаас қазы мешітіне барып отырам, барған кезде кеше санадым осы жұмаға барған кезде қырық адам қырық елу адам брн бір қатарда соның ішінде бес алтауында он шақтысында бас киім бар сосын бас киім барларын анықтап қарадым біреуінде біреуі жалаң аяқ отыр біреуінде қолы ашық отыр яғни айтқанда менен басқа енді я болмаса сол сол қатарда отырған мен ғана жындымын да қалғандарының бәрі адам немесе мен ғана адаммын да қалған жынды сондай жындылықпен яғниөзінде мешіттің өзінде кәпірлік кәпірлік көше, қой көшедегіні көше айтпай ақ енді бізде мынандай хабар келді мына кәпір деген кім деп сұрақ қойсаң анау жалаң аяқ намаз оқып тұрғанның көзіе аша тұяқ ешкімнің тұяқы сияқты көрсетіп да сол дейді кәпір дейді олар мейд, басында сәлде бола берсін дейді мұхаммед пайғамбарымыз масих қой аяқта мөр болу керек исламның мөрі аяққа түсу керек ал қазір жалаң аяқ барып намаз оқиды сосын қарап оатрсаң мешітке қараатсаң бұл неден пайдаболдо бір әңгімеден әңгіме шығады қазір біз бір бірімізге осы мына жындылық надандықты бір бірімізге ауыстырысымыз адамдар арасында абай атамыз айтқан ғой қазіргі адамдар әлемге қуат қоспақты бір біріне қуат қоса алмайды деп біз осы жындылық қуатты біз мына елбасымыздың ел, ел билеушілерінің заңымен бір бірімізді бір қосамыз яғни не істейміз қазір анау садақа беруші қарасаң бұтында шалбары бар ешқандайн жоқ иісі сасып бұрқырап бар мешіттің алдына барды да бір орамалды бір шүберекті сумкаснен алды да басын тартты да барды да молданың алдына барды да құран оқытты да не қылды ал ол тыйым салынған исламда тыйым салынған Мол дергу, бар мен күрдеде, сүйттеде, ол дә ол шалбармен кірді де сөйтті де ол садақасын тастап кетті молда мәз болып алып қалды демек соның ана бүкіл надан күтіп тұрады иә надандығын алды да оның жүрегі жалып қалды көрдің ба пайғамбарымыз кезінде садақа алмаған өйткені надандық заман болды ғой надандардың садақасын алмаған болмайды өйткені әйелдерінің өзінің ұрпақтарының жүрегі жалып қалады тек қана мынау хадия дейді мынау сыйлық берсе соны ғана алғанда жалпы пайғамбарымыз садақаны неге пайдаланбаған себебі ол кезде надандықтар бол наданның надан жұғады соны шәкәрім атамыз айтқан наданнан дүние алма деген надандық жұғады деген біз керісінше қазір осы надандарды надандықты бір бірін жұқтырып жатырмыз содан кейін ана молдалар соны үйіне бала шағасына барады онан не болады сол нәсіл деген сол ғой ғойнәсі жұғады адамдар қазір бір біріне жақсылықты та істей алмайды жақсылық жақд өйткені мен кешіресіз иә тіпті жаңағы туғн туысқанның ішінде де жақсылық істеу жоқ мен саған жақсылық істеймін дейді бірақ сен маған былай қайтарасың йд ол жақсылыққа жатпайды ғой енді ол мынандай енді осыны осы мен зерттеп жатырмын кезінде мына ата жолы көтерілген кезде мен таң қалатын тұғым да, мына жастардың бірін бірін сыйлау отырып алып мына дастархан жасап сол кезде мен алматыға келдім де таң ғалдым ауылда көп өстім ғой мына қазақтың мына салты қай жақтан мына алматыға келіп қалды деп ата жолында осын бата арқылы әруақтың батасымен жүру арқылы мына жастардың бір біріне деген мынау ізеттілігі халықтың көшеде тоқтап қалсаң бір айада тоқтап қалсаң тоқтай қалады да бірдее ылсаң ата жолындасың ба дейді да үйіне шақырады қонақ қылады я сенің көлігіңе жәрдем беретін тұғын сондай осындай мына ел бейл билігі білмеген шығар мына халық діншілер сол кезде осындай қазақта бір мейірім пайда болды сосын бірте бірте кейін жоғалып кетті сойын мен ойлаймын бұл қай пайда болды Неге жол басталғанда, басталғанда, басталғанда сол бес алты жыл енді бата, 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 yeah. жаңа, сол батада орташа тұр міне екі жылдағы бата ғой ң екі мың үшінші жылдағы бата сол yeah. сонда сізге жаңа бата беріп ватыр жаңа yeah. мен. сіз жап жассыз қырықтан асқан шығарсыз yeah. жаңаенді қырық қырық маңында О, батан, мен қазір мына батаның айырмашылығы неде ол оны мен қазір сол мына аудио жазбада түсіндіріп жатырмын қазіргі батада бата жоқ қазір біз екі ортадан ғана жерден ажырап қалды көктен ажырап қалды екі ортадан л кәдімгі жындық тұрғыда болып жатыр да оның енді көріп келдік дейді мынау адамның бір экстрасенстік тұрғыда ғана болып жатыр да ал жалпы мынау адамдық тұрғыдағы құпия ақпараттар беріліп тағды. жатқан жоқ тағы да жұрттың тағдыры түзеліп жатқан жоқ сонан кейін барып әрине біз қазір халық кімнен ақыл сұрайынын білмей қалды да не стей, не істегенін білмейді біз енді осыдан енді мына жаңағы осыдан мына жындық тұрғыда адамға қуат алмасу бар яғни шайтаннан болған ол перлік жүйе дейді бұны қазіргі біздің ел билігіміз осы перілік жүйеменен біз бір сол неге байланғанбыз енді егерде біз мына адамдық мына жанымызды көбейтін болсақ біз жандық тұрғыда бір бірімізге бір адам он адамға қуат бере алады яғни иман дейді ол жандық тұрғыда ол ар ұят тұрғысында болу керек ол жандық тұрғыда мына құпия білім тұрғысында болу керек де жандық тұрғда қуат бірізге беретін болсақ бізге қазір мынау масқапшы осы дін министріне болады бәрін біз уағыз айтамыз теологтарды көбейтеміз көбейтудің қажеті жоқ а ешқандай арабша оның түкке де қажеті жоқ оған түс көргізу керек та ол балаға сол қуат қалатын болса үйінен бір адамды солған жалғайтын болатын болса сол ана жүйе ғой ол жаланды да ана бала есін жияды мысалы сол қазір түрмеде отырғандардың бәрін шығарып алуға болады да оның бәрін қайта емделуге болады да та, қамшымен тазартып жаңағы су бұлақтарын өткізіп өтсе ол ананың ана ақпараттың бәрі жойылып кетеді себебі енді оған біз тәжірибе мына жынды ең қазіргі мынау қорқады мынау кімдер салафиттерден ә, сала вахабтардан уахабтардан солар мына жындыханада отырғандарнан қауіпті ма былай ойлап адам ақылмен ойлағанда қауіпті емес қой Қақытын. ал жындыханада отырған сен көшеге шығарып жіберші н істер екен қауіпті ол өте қауіпті оған бәрібір оны он, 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 адамдықтың бәрін жоғалтып алған неге алып келжсыз себебі ол ең жоғарғы жындар анау да жынды олар бірақ енді ақылмен біліммен басқарылып тұратын жындылар топ қазіргі мына біздің ел билігіміз де жынды өйткені бұлар кәдімгі біліммен басқарып тұр да белгілі біз осы тұрған көшедегі халық осылардың бәрі біз жындымыз шетімізден біздің ішінде адаммыз аз адам бар шығар енді адамдық бірақ өте аз енді енді анау енді бұлардың ең біздің осы бұдан ең біздің шегіміз бұл әдет қылқымыз жындыханаға түсу да бізге басқа жол жоқ енді жындыны иә өлсек тозақ иә өлсек тозаққа барамыз сондай боламыз да енді тозаққа түскеннен кейін мына біздің алған біліміздің бәрін алла тағала оның бәрін бөліп алып тастағаннан кейін енді сен кім боласың дәл сондай жынды боласың ғой кез келген неге әсер бересің күұтқа кіріп аласың осындай жын боласың міне әруақ дейді қара аруақ дейді оны енді енді қара соны мына мен сол жындыларды алып біз тазартып көрдік адам болды есі кірді намаз оқыды бұны айырып қалғандарымыз да болды бірақ біз соны дәлелдедік мысалы болады екен демек ата жолы арқылы әруақ арқылы ол у сонды... да, да. ауруды ол есік бетін ана қолын бірақ қазір масхабтар десе ауру деп айта алмайсың бұлар жынды болса да бұларды енді соны қазір ауру деп айта алмайсың бірақ соны мисіз ауру бола ма емдеймін -ем деп оны ойлама деп шәкәрім атамыз айтқан ғой бұлардан мисыз бұлардан көрдің ба ми жоқ ми кетіп қалған сондықтан бұл жерде не керек бізге қазіргі жағдайда... ауру деп ешқашан айта алмайсыз бұл жерде бұл жерде қазір не біздің қазір осындай қоғам осындай болғаннан кейін біз қоғам болып бүкіл бәріміз е жынды болғаннан кейін біз осыдан бұл жүйеден шығып кете алмаймыз біз жүріп бір бірімізге насихаттап бір бірімізге қосып оның бәрін түзетеміз деген бәрі өтірік бұның бәрі бұны әр жылдан жылға қарасаң ана жындан жындылар көбейіп жатыр жындан жылға қарасаң ауру көбейіп жатыр, жылдан жылға енді осы осыны қоғамды қалай өзгертуге болады біз енді қазір оны біліммен де басқамен де ешқандай өзгерте алмаймыз бұл нәрсе алла тағала не жаақан барлық нәрсені судан жаратқан да сусыз тіршілік жоқ жаныңның өзі судан пайда болады барлық нәрсе Жан қазі жанның өзі судан пайда болады көрің баста алла дейді құдайдан шық сөз дейді құдайдан шыққан нұр еді дейді ол алланың буы сөз құдайдың буы болды дейді да сонан енді қара осы сөз арқылы сөзден пайда болады сүйектенеді сөз сүйектен өеді дейді біз жанды өзіміздің сөзіміз арқылы бой өрісіміз арқылы енді қараңыз қазір біз бүкіл мысалы астана халқы бір жерден су ішіп отырмыз бір құбырдан су ішіп отырмыз сол сол құбырлар қарап отырсаң анау ұрыс керіс болып жатқан үйден де өтіп жатыр жаман жерден де өтіп жатыр соның бәрі сұр өзіне бүкіл сол ақпаратты алды ғой соны алды да біз соны ішеміз түінді ба арамыз тазартылғанмен ол ол хлор болғанмен біз ана ақпаратты тазарта алмаймыз оның орнына судың мойна сол сияқты өзен көлдегі біздің суларымыздың бәрі қазір былғанып жатыр ол қайдан пайда болады біздің өзіміздегі ішіміздегі ішкен суымыз айтқан сөзімізбен жасаған жинамызбенен ол сы бой өріс болып жатыр мінекей мына сол өзі ұшып кетіп жатыр мінекей іштінен шыққан иістеріміздің бәрі осы мына сонымен біздің өсімдіктеріміз демалып жатыр сонымен біздің мына малдарымыз демалып жатыр сонымен біз өзіміз демалып жатырмыз мінекей осыдан бүкіл мына ар ұятсыздықтан бізден өзден ша адам деген мына малдардан шыққан иіс қауіпті емес адамнан шыққан иіс қауіпті өйткені адам біз сөйлей білеміз біз сөзіміз арқылы бейнеленеді бүкіл нәрсеміз сөз деген құдірет соныменен біз қазір осы мына жындарды шайтандарды бейнелеп жатырмыз да сөз арқылы енді солармез қайтадан өзіміз сона жүктеліп жатырмыз бұның бір нәрсесіне онан кейін бұл жерде біз құдайға жалбарынып біз осы құрбандық қаныменен осы бүкіл осындай иістерді ана әули жерде тазартып жердің нұрын алып біз сол қайттан осы сол мына нұр арқылы өз өзімізді ана өзімізі өзіміз тазартатын болсақ бір бірімізге мысалы ол бәріміз бірдей зияраттап бәрімізде керемет бола алмаймыз бірақ ішіміздегі сол сондай жеткендер арқылы бір бірімізге сол қуат береміз бір, -бір... осындай біз рухани тазартамыз мысалы бір жылдың ішінде егерде шынымен жүйеге қоятын болса халықты осындай құрбандық шалу осы түсіндіру осы болса бір жылдың ішінде салафизм яғда деген біз қазақ халқы жоғалып кетеді да терроризм деген бүлікшіліктен мүлде біз айырлуымызға болады Сонда елге айналуымызға болады да бір жылдың ішінде біз мысалы мына ешқандай бұны бір жылдың ішінде біз мына мына қыстың болса қардан қорқамыз неше түрлі су апаттарынан қорқамыз осылардың бәрінен арылуға болады міне біздің құдайға қойыпатқан құдайдың қойып жатқан бізге шарты да сол ғой сендер осы мына әуелі өздеріңд өзің арсыздықтан тыйылыңдар алла тағала сендерге қолдап береді деп отыр алла тағала сендерге осы жерден өндіріп береді деп мына қазір қарызға кіріп итке бір сүйеқ дейді елбасымыз бүкіл әлемге қарыз болып болды ақша сұрап солардың бәрінен құтылатын біз жағдайымыз бар бұның бәрі неге осы қазіргі біздің мына ел биліктің мына саяси мына ел дүние ішіндегі шаруамыз жоқ дүниені қалай басқарсын бұл дүниенің ішінде ол керек қулық керек өзінің бөлек саясаты бар ғой онда біздің шаруамыз жоқ бізге қазір мына рухани тұрғыдағы қазір осы мынау кісілік арқылы басқару да мына дін министрін қойды кісі қылып сайлады ананы қарасаң ылғи жас балдарды кісі қылып бәріне жаңағы беріп қойды мына қызметші әкім, әкімдікті сосын олар енді бізге ақыл айтып отыр да олай басқармау құдай арқылы басқарылуы керек қазір мына рухани жаңғыру дегеннің өзінде құдай арқылы басқару керек енді осының айттым бұның бәрі кәдімгі әкімгершілік тұрғысында кәдімгі тізімге алып жатыр не ғылы жатыр бұл әруақтардың өзінің көтерілу сатысы болады әруақтардың өзінің тапсырмасы болады олардың өзінің біз біз қазір үлкен кішіні бізді өзіміз сыйлауды ұмытып қалсақ әруақтардың өзінің жолы бар да пәлен жылы тқан аруақ өзінің әулиелік жолы болады әуелі соның басын көтересің соған халықты неқыласың соны осыны қазір енді тағы егерде біз осыарыстанбабты арстан бабтың басына бармай яссауиа ә, ба, қабылдамайды ал егер де дәрежесіне қарағанда әр кезінде деген солай yeah, көтерілген жоқ Sol, солай көтерілді аянмен о аянменен көтерілді осындай халықты түс көргіміз керек жандарын таза жан деген не жын деген не она түс көру қалай оны қалай, қалай жору керек жалпы біз соған бетбұрыс жасайтын соны ашық қазір халыққа айтатын болдыоны жасыр жасырып ажаып анау масқап алады да матруби етті пәлен сүйтті осының бәрін қолдан қалға... ұйымдастырып жатырмыз біз мұхаммед пайғамбар алейхи жүзін көрген біздеекі екі адам бар да дау бізде отыз үш адам отыз үш адам бар жоқ жүзін көрген жүзін арыстан баб пен үкаш атай енді қара бізде қазір отыз үш сахаба жатыр қазақ жерінде соның отызы қазақтан, бар, қазақтан барған үшеуі сырттан келген отызы қазақтан барған құтты құттықожы сахаба қоян сахаба ә, сақи сахаба көп деген сахабалар бар олар бәрі бастарасы осылар кезінде бәдір соғысына қатысқандар мұхаммед пайғамбарымызбен бірге соғысқа қатысып үш мың жаяу әскерге барған үш әйел баған, отыз сахаба болып барған отыз сахаба ол кәдімгі мынау әулиелік дәрежедегі дінді меңгергендер ғой дінді меңгермеген адамдар сахаба болмайды енді дінді ислам денді қабылдағана бізде сол дінді бүкіл менге зерттеп бірғандар осындай отыз адам барып сахабалық дәреже алған сахаба болу үшін сен ана бұрынғы тәуратты иә сәуретті інжілді ол жаңалық емес бұл тарихымызда бар нәрсе ғой тек бұны бұны жоғалтып отырған біздің өзінің ел билігімізбен мына масхабшы ғалымдардың өздері қолдан жоғалтып отыр енді қазір қазір мынандай тағы осы енді қалайды тықпалап олар осы осы арқылы кісілік атақ дәрежеге жетіп алды неше түрлі пхд жаңағы академиктік сондайды алып алды да енді соны халықты солардың өздерінің білімменен сондықтан қазіргі біздің қай салада болсын тек мына дінді дінді тек қана осы масхабта ғана болу керек тек қана ол мешітте болған ол деп дін деген дін деген біздің жанымен біздің байланысты дін мынау ағаштың да малдың да діні бар да өйткені оның тағдыры бар тағдыр бар жерде дін болады енді осындай бір келеңсіздіктен қазір біздің философия мектебі жұмыс істемейді мект, бізде қазір ділдің не екенін үннің не екенін дыбысты қазір дыбыс біз қазір а б деп дыбыстаймыз ғой дыбысымызды алып біз латын таңбасына жиырма алтыға сыйғызбақ олы отыр да айтпақшы латын тіліне келетін болсақ жаңағы қырғыз президенті атамбаев қарсы шыққан екен дұрыс өйткені қырғыз президентінің біздің мына назарбаевқа қарғанда рухани тұрғыда дәрежесі жоғары маған аянмен көрсетті енді қырғыз президенті мысалы путиннен де жоғары тұр путин менен назарбаевты көрсетті соған қарағанда біздің елбасымыз путиннің алдында рухани тұрғыда өте әлсіз екен путин мысалы мен ата жолы туралы мен аянымен көрсеті ата жолы туралы айтқан кезде ол айтты обоснуй деді мен айттым осындай дәлел иә мен дәлелдеп беремін десем дәлелдеп бересең мен заң шығарып беремін да қолымда әкел деп мен заң шығарамы so, ол, ол неге белгі бұл белгі путиннің біздің елбасымызға қарағанда нұрсұлтанға қарағанда әлдеқайда нұрсұлтан мырза білімді дүниесіне мықты болғанмен де рухани тұрғыдаиә алғыр өте талантты бірақ рухани тұрғыда путиннен әлдеқайда төмен Жазы орыс халқына біз рухани тұрғыда төменбіз біз қанша біз кереметпіз болғанмен де рухани біз орыс халқынан төменбіз содан кейін орыстың жоғары екенін білеміз де қорқамыз орыстан анау кер жазуынан қашсақ біз сонан орыстан бір биік боламыз деген мақсатпен осындай мына рухани қорқақтар сатқындар опасыздықтар қазақта қашанда болған қазір мына діні сатушылар осындай латын таңбасын таңбасына ауысамыз деп жатқан себебі біздің қырық екі әріпіміз ардың үні қазақтың таңбасы мына жермен байланысты біздің жеріміз арымызбен байланысты енді 42 екі таңба ол немен байланысты мына днклық біздің ана белдеу деген болады қазір осы зерттеу бұл ғылымда жоқ ғылымда жоқ болғаннан кейін днклық біздің біздің лық белдеуіміз қырық екі санмен белгілі болады яғни бұл жерге түсетін баспалдақ жерге жалғанатын лық белдеуі тақ болады кімдердікі отыз үш отыз днкалық белдеуі латындардың днкалық белдеуі олар жеріне байланысты олардыкі жиырма алты ол днкалық арабтардыкы ден сегіз сон соны днклық белдеу дейді енді біздің 42 ден қалып белдеуіміз болса біз оны жиырматғ енді үн дегенде, ол сен таңбаға сала үн деген нәрсе ол ол бізді үнді үнні біз өзгерте алмаймыз құдай ғана бізді үнімізді өзгертіп отырады сондықтан біз қазіргі тұрғыда құранның жеті үні бар мысалы музыканы қарасаң доремифасо жетім бар ғой жетім яғни д енді сол үні онда кицаың ішінде құранның үнімен біз қырық тоғызбен тұрмыз қазір яғни біз ұтымды жағдайда ұтымды тұрмыз себебі яғни қазақ тілі қазақ тілі өйткені ңқ деген ол қазақтық ғана ол ешқандай ұлтта жоқ біздің таңбамыз бар енді оны кер жазуы дейді осман тайпасы 550 жүз елу үшінші жылғы осман тайпасы пайдаланған соның кітабы бұрынғы көне отырарда жатыр оның картасы сауран қаласында дейді енді соны қазуға мен қанша айтқанмен де бір адам шықпайды енді бұның жарайды енді Аллатын таңбасын аударайық осын не болсын ертең халықтың алдында бұл ұрпақтарымызға масқара аламыз, ол бәрі ол табылады ол кітап бәрібір құдай оны құдіретті құдайдың қазіргі хикметі неде тұр бізді әбден кімнің кім екенін ажыратып білсін деп жатыр да осындай қылып қойдық мен осындай сұрадым енді жаным ашып біз қазақ осындай бір бірімізге масқара боламыз ғой біз абылайхан атаның басын көтерейік мүмкін елбасы есін жинасын деп мен сондай өзімше ә, алла тағаладан сұрап ем маған жауап келді халықтың мына он пайыз былай көтеріліп рухани оянбай абылайхан аның басын көтеруге рұқсат жоқ деді мінекей халық ояну керек деді кім екенін оған дейін рұқсат жоқ деді енді тағы да абылай хан атамыздың сол кезінде жәнібек сұлтан мен керей ханның кезінен қан сандық қандардың мөрі бар екен мысалы біздің елбасымыз соны ұстай алмай бұл өмірден өтетін болды хандық неден сол мөрді осы жерде есілдің жағасын тығып қойған екен оны да айтып отыр қырықкүекі күнінде жиналыңдар ата жолы болып қырқ, қанша қырқкүйекте дейді қырыкүйекте рұқсат беріп отыр да қыркүйекте иә қырқкүйекке деп мен тамыз деп едім енді қыркүйекке қалдырып отыр жиналыңдар ірі қара мал алыңдар сосын сол кез сол таңдап біреуді көрсетеді міне батамен ауыл бата береді да мына неге аққуға я сұңқарға сол аянмен көрсетеді сол көрсеткенмен біз сол жерден қазып алып сол сандықты шығаруымыз керек сол сияқты осындай мұрағаттардың көп бұның бәрі мұрағаттардың бәрін шығартпай отырған кезде рұқсат бермейді алла тағала себебі неге біз соған біз бір қазақ бір бірімізді қазір деп біз жаны қазақтың мына текті болуына қасиетті болып әлемнен артық болуымызға осы қазақтардың өзі қарсымыз өзіміз жүрегіміз жабылғасын біздер қорқақ көре қор, алмаймыз қор, қорқақ болып қалды қор, қорқақпыз сосын көре қор алмаймыз енді көрдіңіз ба біз мына қазақтың баласы анау қой бағып жүрген ауылда жүрген с мына ел биліктен артық ақылды болып кетеді деген қорқыныш бар ел биліктен артық ақылды болып кетеді ел биліктен артық мынау осындай дәрежені меңгеріп кетеді деген қорқақтық бар міне осы біз баяғы бұрын біз қазақ қалай бұрын біз жамандыққа түскенбіз біз қалай біздің аштыққа ұшырағанбыз қалай біз құрғынға ұшырадық десең міне бүгінгі заманға қара да бәріміз де қазақпыз ғой бүгінгі заманға қара істеп жүрген қылығымызды қара жындылығымызды қара осы бұрынғы нәсілдер сол қайталап отқан енді осы нәсілдерді бір замандарда қайттан келеді деген биліг бар ол кезде қандай болып келеді осында біз қазіргі осы бүгінгі заманның қателіктерін бүгінгі не істеп жатқанымызды осындай енді деген бізде соғыс жоқ негізгі біздің козыр сол ғой ауызбіршілік бар соғыс жоқ тыныш ұйықтаймыз тамағымыз тоқ деген сияқты бұны, бұның бәрі неден болып тұр бұның бәрі біздің елбасының кереметтігінен емес бұның бәрі біздің кереметтігімізден емес бұның бәрі құдайдан қазақ халқына осындай тағдыр үкім түскен біз қалай да әлемнің рухани көшбасшысына айналуымыз керек біз қалайда осы мына алтыншы дәрежелі деңгейге көтерілуіміз керек біздіңдй алтыншы деңгей деген қазір өзі жанға ұрықтан алты деңгей мына нәсілдік қуат қосылады бірінші мынау біз қандай нәрсе болсын мына топырақтан жарыламыз топырақтық сипатымыз бар сондықтан жер жерімізбенен біз байланысты байланып тұрамыз әр әра туған жерменен, туған табан біздің жүрегіміз біздің жүрегіміз осы жерімізбен байланысты сондықтан қазақтың жүрегін апарып қытайға салғанмен ол бәрі істемейді я бір қазаққа қытайдан жүрек салғанмен де ол біздің жерімізге сәйкес келмейді бүйрек бауымыз бәрі ос жермен байланысты қазір осындай қателік болады екінші мына өсімдік өсімдікпен біз өзіміздің жеріміздегі өсімдік қазақтың өсімдіктерінің бәрі қазақтың иісі не шығыпты неге қазақтың сөзімен болған қазір орыс түрі араласты біздің өсімдіктеріміз құнарымызнеы мын ауруды қ ара араласып жатыр иіс кетіп жатыр сосын үшінші тағы да мына жәндіктер жәндік бүкіл жәндіктердің бәрі мына жыланы болсын не болсын мына әйелдерді жылан дейді о, ол ол сезімталдық қуатымыз жәндіктермен байланысты біз, жәнді біз жеріміздегі біз енді қытайдың жеріндегі емес немесе орыстың жерінде емес өзімнң қазақ жеріндегі жәндіктермен байланысты сондықтан біздің жеріміз кез келген жерді жыртып -жерт -жерт егін егуге оған арналмаған мына шетелге сатып ақша табуға біздің жеріміз арналмаған өйткені біздің жәндіктеріміз біздің шөбіміз өзі алланың өзінің жаңағы ол жерден өсіріп жатқан баласы ғой ол солай өсу керек содан кейінгі мына хайуанаттар әлемі болады хайуандар хайуандар әлемімен байланысты біздің осы аң құсымыз мына жүрген киігіміз мына жануарымыз барлығы мына ұстайтын мысығымызға дейін осының бәрі бізді қазақтық мына осы ұлттық жанымызбенен байланып тұр бұл да қуат мінекей осы бес деңгей өтін ба төрт теңгей өтті ма енді құсымыз мінекей құстық деңгей бар осы ұшқан құсымыздың асыраған мынау тауығымыз осылардың бәрі біздің осы жанымызды тазартушы біздің рухымызды тазартушы біздің осы табиғатпен жалғанып тұрған қуаттық жүйеміз бұл да осы жанға қуат беруші міе осы рухани қуатын енді алтыншы мына бұл бесінші деңгей біз құс тілменен бес деңгейде өмір сүргенбіз біздің аққу сұңқар дегеннің өзі осы бес деңгей бесінші деңгей енді алтыншы деңгей бар бұл наматтық кезінде осы мын мұхамбед пайғамбарымыз алты алты алаш дейді ғой алты алаш деген алты арыс мінекей мұхамбед пайғамбарымыз осы алты алаштан пайда болған алтыншы деңгей мінекей пайғамбарлық елшілік үлкен бір даналық ғұламалық қасиеттер әл фараби атамыз абай атамыздың бәрі осылар алтыншы деңгейді меңгеріп кеткен алышыншы деңгейді енді біз кез келген қазақтың баласы меңгеретін дәрежеге жетуіміз керек біздің кез келген қазақтң әлемге ғұлама болу керек бұның бәрі айналып келгенде немен пайда болады осы құдайдың көмегімен бұл ұм, бұл жүйені қалай біз неміне суды қазір су өзгереді деп жатыр топырақтың құнары өзгереді деп жатыр Оның бәрі неге біз соны судағы құнарды тауысқанбыз топырақты өсімдіктерді құнары тауысқанбыз енді оған біз қуат қосып жатқан жоқпыз біз. біздің сөзіміздің бәрі шала айтатынымыз боғауыз шала сөзбенен біз осы өзімізбен өз іспен, жалан шүрет, шүрет, іспен, сол қуатты иіс сасық иіспен әйелдеріміз жалаңаш жүреді жалаңбас жүреді осылардың бәрі сасық иіспен біз ауа райын бүлдіріп жатырмыз мінекей сол ауа райын түзейтін адамзаттың қолында қазір елбасымыз егерде шынымен мынау ә, есі кіріп шынымен мен адаммын деп ойланатын болса мына орамалғады ақ жаулыққа қазақтың дәстүріне заң шығарса әйелдердің елу пайыз етегін жап тұратын болса қалай заң шығарады ол мінекей мектепте киюуге болмайды деп жатыр осы мына рухани батылдық керек себебі неге біз өзіміз жындымыз оны шығарпаймыз өйткені қорқақ бір бірімізден қорқ бір бірімізден қорқамыз өйткені біз сол адам болып кетуден қорқамыз біз қазақтар бір бірімізден артық болып кетуден біз қорқамыз анау неге артық болып кетеді деп қазіргі осы барлық қауіп қайғы қасіреттің бәрін біз өзіміз қолдан жасап жатырмыз аурудың бәрін қолдан жасап жатырмыз бұлардың бірақ енді енді біздіңдегі өзге халыққа қарағанда артықшылығымыз бар біздің ерекшелігіміз бар қазір бізде мына әруақпен біз өмір сүргенбіз бір қай уақытта да біз өлі ризамай тірі баймайды деп соныменен соны салтымыз қанымызда тұр да тұрда. сол қанымызда тұрған қазір көбісі сатып кетті мына ақ сұңқар дейді ақұл кезінде осы өліктермен нені бірінші тылсымғ көпірді салды ғой қаншама осы құндылықтар ашылды ғой жеті мөрдің жеті жалпы әлемде жеті құпия бар жеті мөр дейді жеті сандық дейді соның екеуі ағылдың кезінде ашылды біреуі насихат біреуі мынау халықты осы мынау ағарту ағарту ісімен яғни осы рухани зираттарата ата жолында, мақсаты. мақсаты қалған бесеу сандық ашылмай қалды а -а -а. қалған ашылмай ашылмайды сол бесеудің барлық қазір белгісі толық белгісі осы біздің ордамызда тұр бірақ біз оны біз пайдалануғанеге рұқсат бермеген оның біреуі мынау қорқытушылық дейді да қорқытушылық яғни ә, алланың алдында ант беріп ә, құдайдың несімен кезінде ата бабамы қожалар пайдаланған әруақтар бақсылар пайдаланған ғой егер де сен осы дінге қарсы шығатын болсаң не қылатын болсаң заматында әйтеуір әйтеуір бір жазасын береді бір бата беріп жібереді я бір, бір нес сондай бір хикмет осы хикмет бар сол енді ол хикмет қандай хикмет болды біздің мына ержан малғажарұлы сайланған кезде мен алла тағаладан сұрадым о алла тағала ал бұл қазір біреу кетті екіншісі дәл сондай келді масқапшы бұл тағы да соның ізінен кетеді ғой соның қателігін қайталанды ғой деп едім сон маған аянмен жауап келді қолыма құран ұстатты құран ұстатты сосын мына кімді ә, ержанды көрсетті екеуің ант беріңдер деді таразыға түсіңдер деді да құран ұстап ант беріңдер сөйтіп дәлелдей аласың деді мен осын не қылғаннан кейін мына сайттарда жаздым ал жекпе жекке шығайық сіздер осы мазхаб шынымен тура жол болатын болса масқап құдайға жақын болатын болса шығыңдар да осынды халықтың алдында құран ұстап ант беріңдер осы тура жол құдай бізге осыны қалаған егерде осы егерде біздің осы сөзіміз өтірік болсын құдай бізді атсын бала шағаммен деп сөйтіп неыды мен осы ата жолымдан бір өзім ант берейін деп кейіннен бірақ сөйтіп мен жазбай маған дереу жауап келді балалықты доғар деп өзің ағайының деп сен оны өлтіріп оны оны құдай атады шынымен бір бір жамандыққа мүмкін <су> <сон>, <су> жауап келген еді бірақ онан ештемалладан жауап алладан жауап келеді ғой бірақ онан <су> ештеме өзгермейді деді ештеңе өзгермейді деді халық и көрдің балалықт доғар деді да онан ештеңе өзгермейді деді сосын сында мен кешірім сұраым алла тағала мен артық кеттім шынымен деп шынында қазір енді біз бір бірімізге жамандық тілейміз осы былай өте қалса осы я болмаса бір алдыпда елбасын бір қата қалса дегендер де болаы осылардың бәрі дұрыс емес жамандық арқылы жақсылық де болмайды ал біреуді өлтіріп керінше мен қайта елбасына мен ұзақ жасаса екен да өзінің осы бүлдіргенін көрсе екен деймін да ақылы кіріп есігіп көріп өкініп дұрыстап кетсе екен артын деп сонда ғана ең болммаса анау нұрсұлтанның тегі қалады ғой а осыны бізнегі негігі біз, бір қауіпті жағдай президент айналасында тікелей оған дұрысын айтатын адам қалмады мәңгікттер отыр мәңгікттер бәрі дұрыс малта бар. бұлардың мына yeah. дүние табудан ешқандай нелмыз мен енді Рақ, дұрыс дұрысын айтатын адам дұрыс... жоқ ғой деймін мінекей сосын көп елбасы әкімшілер сыншылар жоқ сыншылар сыншы Қыншы сыншы деген енді болғаннан кейін барып адам түзеді иә yeah, енді сол кезінде сыншы ұстаған ғой енді қаз, қазір қазір әкімдерде ешқайсында оны рухани тұрғыда сыншы ұстамайды бәрін сыншылардың бәрі біз көшеде жүрген такси жүрген ананың бәрі ол да сыншы да ол ел басқаруды айтады да ел басқару деген бұл үкімет басқару дүниені басқару шаруашылықты басқару деген сен бір ғана совхозды басқарып қойшы ол өте ауыр нәрсе ғой ол халықтың бәрінің тілін табу бір әкімдердің істеп жатқан жұмыстары жетеді біз адамарсоншама пікір осындай тап тыныштық нанымыз бар осындай заманда өмір сүріп жатқан дұрыс бұл әкімдердің елбасының бұры мына дүниені жүйелі басқаруда бірақ енді айналып кел екінші жағы рухани тұрғыда біз жиырма бес жылға төмен кеттік рухани сонда бәрін жоғалтып алды сондықтан бұл жерде қазір мына ә, халықтың да ойланатын осы ел басқарып жүр ақпарат басында отырғандардың бар ертең мына философпын мен кереметпін деп отырғандардың бәрі осылар ақымақтар айналып келгенде ойлану керек енді бір бар қазір қытай халқында қазақтар қудалап жатыр бұл да бір үлкен бір сынақ болыаты Қазақты? қазақтың мына дін дін меңгергендерін қудалап түрмеге тығып жатыр қытайда иә қытайда. қытайда мен осыны хат жаздым бұның бір амалы бар оған бізге хабар келді қытай халқында орасан бір үлкен сілкініс болды жауап берді кезінде тибетті осындай қудалап жүз мың адам жерсіл қала жоқ болып кетті ғой жүз мың адам бір күнде бір заматта жоқ болып кетті қытайда, қытайда. енді осындай бұдан да үлкен қайғы қасірет келе жатыр бұл бұл деген не ол айналып келгенде осы ата жолын әруақтық жолының бұл хақиқатын көрсетеді да егерде біз осы әруақ осы ата дәстүрі да ата бабаның біз қытайдағы бәрін көшіріп алудың қажеті жоқ сол қытайдағы жер қазақтікі болады қазақтың әулиеәм биі бар жер ол қазақтың жері де біз америкада қазақтың әулие билері болатын болса егер де маған айтатын болса америкаға барып жерлен десе мен соған рұқсат бере едім да егер де алла тағала мен соған көнеін өйткені қазақтың әулиебиі бар жер болашақта ол қазақтың жері болады мейлі түркия болсын мейлі германия болсын біз осыны ұмытпайық ағайындар біз қазақ халқы мына құранда да айтқан сендер деген тұрған жерлеріңді тастап қашпаңдар деген бәрі сол істеген жерлерің ұсталасыңдар деген сондықтан біздің ата бабамыздың жатқан жерленген жерлері ол қазақтың жері болады ол түбі алла тағала сол жерді бізге бұйыртады сондықтан ертең орыстан да болсын қай жерлерден де болсын біздің жатқан әулие әмбилердің тұрған жерлерін бүкіл әлем сыйлайтын болады өйткені yeah. ол қазақтың өзінің осы тек біз арқылы ғана жалғанады міне осыныоыы осыны халыққа түсіндіру керек осыны біз қалай да осыны осын, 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 осын меңгеруіміз сондықтан қазіргі айналып келгенде неге біздің мына елөзінің рухани дұрыс енді жаңғыру деп басталады бірақ оның бәрі қате барлығы кәдімгі әкімке бұл жерде біз әруақтардың өзінен сұрауымыз керек та кімнің басын көтеруіміз керек кімнің басына не салуымыз керек қай әулиені бірінші тұру керек деп өзінің кезегі болады олардың былайынша орысша айтқанда субординациясын сақтайды олар рухани жаңғырту yeah. олар деген үсен не айтады сондай деңгейде соның содан кейін сонан кейін қазір мына мына әулие мына дін тура жол болатын болса дін тазалық пайда болатын болса бірінші су таза болады мына бұлақтар ашыла бастайды қазақ халқы табиғатты қазақ халқы судың ең бір киелі су қазақ халқында да болады сондықтан қазіргі мына масхабтың не қылып жатқандары дұрыс қой енді намаз оқысын бірақ аяққа оралмау керек қой енді олар болды енді өздерінің ақырында жұрттың надандығынан кәпірлігінен күн көріп жатқаннан кейін ертең оның арттан бала шағаларың бар ертең тектерің де азады ұрпақтарыа мүгедектік керек бұнан артық құдаймен енді ерегісе беруге болмайды да осының бәрін бірліліп біз түзеуіміз керек біз бір бірімізежо жоқ болып тұр ғой айтатын тыңдамайды өйткені тыңдамайды өйткені өзгее шектеліп қалған дін енді сондықтан мына бас киім кисе адам моментально енді өрісі өзгереді иә дін дін министріне де осы ескерту керек қазіргі біздің алдымызда тағы қандай бір не тұр бұл үлкен тағы қиындық тұр қазақ халқы қазір рухани ояна бастайды Ө, сосын көріпкелдер көбейеді емшілер бақшылар көбейеді жалған, жалған ақ жалған аққулар көбейеді ал енді оларды олардың бәріне мысалы қанша дін министрі сен заң болсын сен ол құдайдың айтқанымен жүрген ол да тұрған жыны ғой оның жыны басым сенің милицияңа да сенің заңыңа да көнбейді да қайта сен өзіңе сен дұға жасап жіберуі мүмкін да ырым жасап жіберу мүмкін сондықтан қорқады ол шынында милицияң болсын не болсын ешқандай сен заңмен оларды олар алмайсың ол тұрған жындылықтың жоғары дәрежесі ол сосы қазір қазақ халқы ашылмай отыр алла тағала егерде осы біздің бұрынғы қарабақшылық жындылығыды ашып жіберетін болсақақы ақбақшылыққа иә ақбақ сондықтан бұл осынан алдын ала қам болу керек осының бәрі заңға бағынатындай мынау ақты меңгеретіндерді ғылымның мектебін ашып соны жоғарыға қою керек осның ішінде ақсақалдарды үлкендерді осыболмаса ертең жастар қарабақ салтын меңгере бастаған кезде сол кезде сонда көресіңдер бұл кәдімгі салафизм вахабизм деген әшейін ақ болып қалады л ол әшейін мылтық ол деген әшейін ақ қоып қолады сенің көзіңді байлап қойып қазір енді қара бақсы ғой негізен ғылыми түрде ғылымдар адамның жаңағы способностін т к бес пайыз ақ біледі екен иә бес пайыз ақ адамды зерттегенн біледі екен ал тоқсан бес әлі адам қандайа способность бар екенін білмейді екен yeah, иә енді қара қазір мен осыдан өттім ғой қарабақсылықты мен өзім зерттедім қазіргі отырған шынымен ерекісіп осы дінге қарсы шыққандарды мысалы қарағ кез келген көзін байлап тастауға болады да кез келгеніне зиян жасауға болады да сол анау тұрып тұрып сол ненің барып министерствоның қасына барып тұрып ақ сырттай ақ жасауға болады дұға оқуға болады ал оны істетуге болмайды қазір ертең осыны меңгеріп кететін болса қазір аштырмай отқан сондай құпия кітаптар бар сондай ол қазақ халқында тұр сондықтан алдын алын, -алын қам керек Ә. алдынан мына ақпақшылықты адамдықты осы ар осы халыққа түсіндіріп осыны уағыздап біз енді қазақтың шынымен әлемге қазір танылатын біз кімге қол жаятындай халықпыз өзімізді өзіміз танитын бір бірімізді қайта мына көтерудің орнына қазір қазақ неге осындай жақсы болады деген осыдан мына надандықтан арылуымыз керек мінекей ағайындар ә.